Бүкіл әлемдік допингке қарсы агенттік румыниялық допингке қарсы лабораторияның екі бірдей басшысын жұмыстан босатты. Олар директор мен оның орынбасары еді, және оларға допингтің оң сынамаларын жасырды деген айып тағылуда. Біз тергеу амалдарын бастадық, электронды пошта арқылы жіберілген хаттарды зерттедік. Адамдардан сұрастыра келе жасыру әрекеті болғанын дәлелдеді. Кем дегенде екі допинг тесттің жасырылғанын дәлелдеу қолдан келеді. Бұл іске директор мен оның орынбасарының қатысы бар. Бұл оң сынамалар 2016 жылы тапсырылған және румын күрескерлеріне тиесілі екен. Әлемдік допингке қарсы агенттік тергеу бөлімінің басшысының сөзінше, жыл аяғына дейін тергеу амалдары аяқталуы керек. Айтуынша, оң допинг сынамаларын жасыруда кем дегенде тағы бір адамның қатысы бар. Мамандардың пікірінше, Бухаресттік допингке қарсы лаборатория директорының сынамаларды жасыруына еш себеп болмаған. Біреудің тапсырысы бойынша сондай қадамға барғанын болжап отыр. Әлемдік допингке қарсы агенттік румындық лаборатория жұмысын өткен жылдың қарашасында аяқтаған болатын. Оның қызметкерлері допинг сынамаларына қатысты астыртын әрекет жасады деген күдік туды. Марсқа аттанған экзо-Марс жансыз пейзаж фонында құм мен қиыршық таспен қозғалып жатыр. Алайда бұл әзірше жердегі Табернас шөлі. Ол Испанияның оңтүстік шығысында орналасқан. Ғалымдар қызыл планетаны зерттейтін прототипті сынауда. Экзо-Марс миссиясы бұл Еуропалық ғарыш агенттігі мен ресейлік Роскосмос мемлекеттік корпорациясының біріккен бағдарламасы. Полигонда немесе лабораторияда болған кезде барлығын бақылауда ұстайсың, және бұл маңызды, себебі барлығын оқшаулану жағдайында сынау қажет. Ал шынайы өмірде желге тап боласың, Марста жел бар, жақын арада шаңды дауыл туралы білдік, сонымен қатар күн сәулесі ұсақ тастар, барлығы лабораторияға қарағанда қауіптірек. Марсқа сапар шеккен құрылғыны қашықтықта басқару орталығы испандық шөлді даладан 1600 шақырым жерде Ұлыбританияда орналасқан. Құрылғы жанында техникалық мамандардан құралған команда жұмыстануда. Алты дөңгелекті ровер секундына 3,5 сантиметрді бағындырады. Марста ол тәулігіне 100 метрден өтіп отыруы тиіс. Құрылғы панорамалық камералармен, ғылыми құралдармен және бұрғылау қондырғысымен жабдықталған. Ол әртүрлі тереңдіктен сынамалар жинауға қажет. Бұрғылауға қолжетімді тереңдік 2 метрді құрайды. Марс планетасында сазды минералдар, базальтті және тотыққан тау жыныстар бар. Мұнда да дәл соны байқадық. Сазды минералдардың ерекшелігі суды химиялық байланыстыруында. Оларда тіршіліктің бар екендігі туралы дәлел бар деп саналады. Сондықтан оларды Марстан іздейтін боламыз. Жинақталған үлгілер минералогиялық және химиялық зерттеулерден өту үшін лабораторияға жеткізіледі. Марс барлығының барып көргісі келетін қызықты орны, бірақ бұл өте қиын, қауіп көп. Тарихта зондтардың тек 50% ғана бұған қол жеткізді, сондықтан тек тырысу қажет. 2016 жылы экзо-Марс миссиясы шеңберінде жерге қонушы аппарат Скиапарелли жіберіліп, кейін апатқа ұшырады. 2020 жылдың шілдесінде ғалымдар Марсқа жаңа ғарыш кемесін жіберуді жоспарлап отыр. Білім алуға жас ерекшелігі маңызды емес. Бұл үнді Картиани Амманың ұраны. 96 жасқа келген әжей 4-ші сыныпта оқып жүр. Тіпті сыныптастарын артқа тастап, үздік бағалар алуда. Керала штаты өткізген сауаттылық сынағында 100 балдың 98-ін қанжығасына байлады. Оны растайтын құжатты штаттың бас министрі өз қолымен табыстады. Амма математикадан 30 балдан 28, мәнерлеп оқудан 30 балдың 30-ын, ал малайяламша жазудан 40 балдың 40-ын алды. Картианиде кішкентай кезінде тіпті бастауыш сыныпқа баруға мүмкіндік болмаған. Өмір бойы шіркеулерде тазалаушы болып қызмет еткен. Енді өткізіп алған уақытының орнын толтырып, білім алуға бел буған. Немерелерімнің сабақ оқып отырғандарын көргенімде өзімнің де құштарлығым оянушы еді. Балалық шағымда оқымадым. Ол кезде мұндай мүмкіндік болмады. Сол уақытта оқыған кезімде бүгінде кем дегенде мемлекеттік қызметкер болар едім. Әжей арнайы Акшарал-Акшам бағдарламасы аясында білім алуда. Керала штатының билігі оны ағымдағы жылдың басында іске қосқан болатын. Бұл бастауыш білімі жоқ, егде жастағы азаматтарға арналған курс. Бүгінде оның шеңберінде 47 мың адам білім алуда. Олардың ең жасы 37 жаста. Бағдарлама мақсаты халықты 100%-ды сауатты қылу. Картианиға келер болсақ, ол 10-ші сыныпты аяқтап жұмысқа тұрғысы келеді. Сонымен қатар компьютер тілін үйренгісі келеді.
Нижгород ауылының тұрғыны Лариса балалық шағынан бастап, кер және өзеннің жағалауына барып, пайдалы шөптерді жинайды. Дәрілік шөптер туралы білімді өзінің әжесі мен анасы берген. Шөптер тұра-тұра пайдалы қасиеттерге ие болады. Кейін құрамдарға енгізген соң, ағзаға қажетті пайдасын береді. Шөппен емдеушілердің сөзінше, ағза тұнбалардан өзіне керегін ғана алады. Жиылған шөптерді Лариса үйіне апарып, күн сәулесінен таса жерге жайып қояды. Кептірілген өсімдіктерді сұрыптап, кенеп қаптарға қысалады. Ларисаның әкесі де шөппен емдеумен айналысып, адамдарды дерттерден емдеген. Бұл менің қайнатамның кітабы. Ол кісі шөппен адамдарды емдеген. Мәселен, мына кітап 80-ші жылдың 1-ші тамызында басталып, 81-ші жылдың 30-ші желтоқсанында аяқталған. Бұл көп кітаптың бірі ғана. Десекте, шөппен емделуге қатысты дәрігерлер өз пікірін ұстанады. Мүмкін бұрынғы заманда дәрі-дәрмекке жүгінбей-ақ барлық дертті шөппен емдеуге мүмкіндік болған болар. Дегенмен, экологияны ескере келе, біздің табиғи ортада жиналған шөптерге қатты сенудің де қажеті жоқ. Мұнда ластану да, радиация және тағы басқа болу мүмкін. Десекте, шөппен емделу сұранысқа ие болуда. Ресейлік дәріханалардағы шөпті дәрілердің көбеюі соның дәлелі. Индонезияның жағалауларында 35 метрлік тереңдікті Lion Air әуе компаниясына тиесілі жазба құрылғы табылды. Өткен дүйсенбі күні ұшақ теңізге құлаған еді. Теңіз түбінен қара жәшікті таптық. Оның қасында ұшақтың кейбір бөліктері табылды. Қара жәшік қайғылы оқиғаның неліктен орын алғандығын анықтауы керек. Талы мамандардың сөзінше, жазбаны анықтау үшін үш жұмадай уақыт керек екен. Екінші жазба құрылғыны әлі іздестіріп жатыр. Ол құрылғыда ұшқыштардың сөйлескені жазылыпты. Ауа райы қолайсыз болғандықтан және су асты тасқынының көптігінен іздестіру операциясы кейінге қалып жатыр. Осы уақытта жолаушылардың туыстары қанша шаршап шалдықса да теледидарды бақылап қарап отыр. Оларға мүрделердің кімге тиесілі екендігі маңызды. Ұшақтың ішінде 189 адам болған. Біздер құтқару іздестіру агентствасының жұмысын бағалаймыз, алайда бізге марқұм туралы ақпарат маңызды. Олардың мүрделерін алып туыстарымызды жерлегіміз келеді. Қара жәшіктің табылғандығы қуантады, себебі біздер ұшақтың неліктен құлағандығын біле аламыз. Біздер сараптаманың нәтижесін күтіп отырмыз. Boeing 737 MAX 8 ұшағы Джакартадан Балкан Пинанг қаласына бет алған еді. Ол 13 минуттан соң байланысты үзіпті. Жағалаудың қасындағы азаматтар оның теңізге құлағандығын көрген. Лайнер су жаңа болған еді. Байқоңырдағы Союз ФГ ракетасы өткен айда апатқа ұшыраған болатын. Апат бір бөлшектің істен шыққандығынан орын алған. Бұл туралы Орталық ғылыми зерттеу институты кеңесінің башысы Олег Карабагатов мәлімдеді. Апаттың орын алуына құрылғының жасақталу кезіндегі қателік негізгі себеп болып отыр. Аталмыш құрылғы Байқоңырдағы ғарыш айлағында іске қосылған. Кеңес мынандай тұжырымға келген: датчиктің істен шығуының басты себебі оның ғарыш станциясында жасауында ғана қателік жіберілген екен. Оның сөзінше, бұл құжат түрінде дәлелденген. Біздерде екі ракета болған. Бірінші дайындық үлкен орталықта, екіншісі Байқоңыр айлағында жасақталды. Ол прогресс жүк корабліне жасақталуы керек еді. Апат 11-ші қазан күні орын алған еді. Апат Қазақстандағы Байқоңыр айлағында жасақталуы тиіс еді. Ракетаның ішінде НАСА-ның астронавты Ник Кейлинг пен космонавт Алексей Автинин болды. Авариялық құтқару жүйесі 40 шақырым биіктікте орын алған. Америка құрама штаттары Венесуэла мен Кубаға жаңадан санкция жариялады. Сондай-ақ американдықтар Никарагуаға да жаңа санкция жариялайтындықтарына уәде берді. Ағы үш елді тираның үштігі дейді. Президенттің қауіпсіздік сауалы бойынша кеңесшісі Джон Болтон социализм мен тоталитаризм барлығын жойып жіберетіндігін атап өтті.
Кубада қатал диктатура, ол жақта демократия жоқ. Президенттің қарсыластарының көзі жойылып жатыр. Венесуэла мен Никарагуаның лидерлері билікті қос қолдап ұстап отыр. Оларда кубалық әріптестері секілді адамдарды өлтіріп, күш көрсетіп, заңсыз түрмеге жабуда. Венесуэлаға жаңадан салынған санкциялар алтынды экспорттау саласында өз әсерін тигізбек. Американдық компанияларға және жеке тұлғаларға венесуэлық кәсіпорындармен жұмыс жасауға олардан қымбат металды сатып алуға тыйым салынды. Жаңадан салынатын санкциялар ішкі жемқорлыққа бағытталып отыр. Олар қолды болған байлықтың жолын жабады. Жаңа санкция ақш азаматтарына венесуэлықтармен қарым-қатынас орнатуына тыйым салып отыр. Барак Обама Кубаға қатысты мәселеде аталмыш республикамен демократиялық қарым-қатынас орнатқан еді. Ал Трамп керісінше оларға қысым көрсетуін жолға қойып, олардан демократияны ұстануды талап етіп отыр. Ол қара тізімге кубалық 20-ға тарта компанияны енгізді. Олар әскерилерге немесе барлау қызметіне тиесілі. Бұл дегеніңіз ақштың азаматтары олармен бірге қаржы операциясын жасай алмайды деген сөз. Сондай-ақ ағай Кубаны венесуэлық режимді қолдап отыр деп айыптайды. Олардың сөзінше кубалық билік венесуэлаға көмектескендер үшін жауапкершілікке тартылатын болады. Жүз жылдық тарихы бар қытайлық Таншань қаласы бір кездері елдегі ең лас шаһар болатын. Бұл жердегі тұман үйреншікті дүние болған еді. Қазіргі таңда жағдай біраз өзгеріске ұшырапты. Алайда қала тұрғындары әлі күнге дейін шайдай ашық аспанды көре алмай, көрсе де анда-санда көрпін өлтіп келеді. Қытайлық ластанғанға соғыс атты бағдарламаның аясында Таншаньда бір ғасырдан бойы жұмыстанып келе жатқан зауыттар жабылды. Соңғы уақытта бір ғасырлық өндіріс ошақтары гүлденбеп еді. Көптеген азаматтар жұмыстан кетті. Енді біразы жұмыстан қуылды. Қазіргі таңда экономиканың жағдайы мәз емес. Табиғаттың қорғаушылары, билік өкілдері бағдарламаны дұрыс ойластырмады деп сынғалды. Олардың айтуларынша зауыттарды жабу жеткіліксіз. Экономиканы дамыту керек. Егер аталмыш жағдай қолға алынбаса, бұл шаралар тиімсіз болмақ дейді. Сондай-ақ олар Қытай билігі біртінде өз уәдесінен бас тартып жатыр дейді. Олар бұл қадамға экономиканы дамыту үшін барған екен. Билік өкілдері көмір жағуға да рұқсат берген. Билік өкілдерінің орын алған жағдайды дұрыстау үшін қолға алынып жатқан жұмыстары тиімсіз болып отыр. Егер олар барлығын қадағалағысы келсе, экономикалық реформалар жасауы тиіс. Осы жерде ғана өңір тұрғындары шайдай ашық аспанды көре алады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жасақтаған тізімінде Хандань, Боден, Синтай шаһарлары ластанған ауасы бар 20 қаланың тізіміне іліккен десек те, Хэнбэй провинциясында бірнеше өндіріс ошақтары жабылған еді. Осы уақытта синоптиктер Тайдың сол провинцияларында биылғы қыста тұманы көп күндер болады деп болжам жасап отыр.